Ашхабадта 6-шы Каспий саммит өтті. Оған қарт теңіздің жағалауындағы 5 елдің де басшысы қатысты. Каспий бұрыннан да стратегиялық маңызы бар су айдыны. Бірақ қазір әлемдегі геосаяси ахуал өзгерген сайын, Каспийдің транзиттік әлеуеті бойынша маңызы да арта түсті. 2018 жылы Ақтауда өткен саммитте Каспийдің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияға қол қойылғанымен, 5 ел көл ме, теңіз бе деген бірнеше жылға созылған сауал бойынша нақты бір шешімге келе алмады. Ашхабадта да бұл тақырып тек үстіртін қозғалды. Мәртебенің мәні сол, Каспий теңіз деп танылса, Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысына сәйкес, әр мемлекет аймақтық теңіздің 22 шақырымына дейін еленіп, өз шекарасынан да асып, халықаралық суды пайдалана алады. Ал көл болса, ешбір ел қалғандарының келісімінсіз ресурстарын пайдалана алмайды. 2002 жылдан бері Аққу, Шортан, һәм Шаян күйін кешкен Қазақстан, Ашхабад, Иран, Ресей мен Түркменстан осы шетін мәселенің шешімін таба алмай жүр. Теңіздің түбін қалай бөлетіміз де әлі белгісіз. Кей мәліметтерге сәйкес, мұнай қоры 50 миллиард баррельге, ал газ 9 триллион шаршы метрге дейін барады. Жіліктің майлы тұсын әр мемлекет өзіне алғысы келеді. Сондықтан әзірге Каспийдің байлығы тақырыбын бестік сыртайын алып жүр. Ақтаудағы саммиттен кейін Каспий достық теңізі деп аталған еді. Ашхабадта Қасым-Жомарт Тоқаев Каспий маңы елдерінің әлеуетін толыққанды пайдалану үшін осы ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға шақырды. Президент, біздің бүгінгі басты міндетіміз конвенцияның тезірек күшіне енуін қамтамасыз ету. 4 жыл бойы осы мәселеге қатысты өзара тиімді шешімдерді іздеу жөнінде ауқымды жұмыстар жүргізіліп келеді. Бұл мәселелер тікелей ұлттық мүддеге байланысты болғандықтан тараптардың ұстанымдарына түсіністікпен қараймыз. Біз көздеген мақсатымызға қол жеткізу үшін бар күшімізді салуға дайынбыз деді. Данияр Қайыртайдың материалы. Каспий бестігі теңіздің байлығынан бұрын транзиттік әлеуетін көбірек талқылады. Әлемде геосаяси ахуал қиындағандықтан дәстүрлі логистика желілері үзілгені белгілі, енді Транскаспий халықаралық көлік бағытының маңызы артты. Бұл дәліз кәрі құрлықты Орталық Азия арқылы Қытаймен байланыстырады. Осы жолмен біздің елден тасымалданатын жүк кейінгі 5 айда 2,5 есеге көбейген, ал Каспийді жағалай жатқан мемлекеттермен өзара тауар айналымы 9% артыпты. Целью наращивания объема грузопотоков по морю мы приступили к модернизации. Теңіз арқылы өтетін жүк легінің көлемін ұлғайту мақсатымен оның айлақтарындағы инфрақұрылымды жаңғыртуға және теңіз флотын кеңейтуге кірістік. Сонымен қатар солтүстік, оңтүстік перспективті дәлізін одан әрі дамыту мәселесіне де ерекше көңіл бөлу керек. Ол үшін Шығыс Азия мен Парсы шығанағы елдері арасында төте жол саналатын Қазақстан, Түркменстан, Иран темір жолының мүмкіндігін барынша пайдалануға болады. Осы темір жол бағытының әлеуетін кеңейту мәселесін президент жақында Иранға барған сапарында да көтерген еді. Енді екі елмен де келісім бар деп есептеуге болатын сыңайлы. Бізге өзіміздің территориямызда бір тауар айналымына бір кішкентай бір дәліз керек, яғни коридор дейміз ғой. Сонда енді оны егер де Ресей арқылы болмаса баса қай жермен? Тек қана Каспийдің оңтүстік жағалауымен Түркия ары қарай Еуропаға шығаратын темір жолды келісіп келді президентіміз. Ал Каспийдің оңтүстік жағалауы дегеніміз ол не? Ол Иран мен Түркменстан. Бірақ ол жақта өздерінің рисктері бар. Қазір білесіз, Израиль мен Иранның қарым-қатынасы өте соғысқа жақын. Иранның ядерлық программасы бар ғой. Соны мүмкін тағы да ары қарай дамытамыз ба деген хабарлар болып отыр. Соған Израиль қорқып әр түрлі жағдайларға дайындалып отыр. Егер қауіп шындыққа айналса, тағы да жол іздеуге тура келеді. Тағы қазір ол жоспарда әлі Афганистаннан Индияға, Пакистанға тоже бір бағытты ойлап жатыр. Ол бірақ ол ондай жеңіл болмайды. Ол Афганистандағы жағдайды білесіз ғой қандай болып жатқанын. Каспий саммитінде Қасым-Жомарт Тоқаев теңіз арқылы тек шикізат не химиялық өнімдер емес, азық-түлік тасымалын да ұлғайту керек деді. Былтыр Қазақстанның Каспий маңындағы елдермен азық-түлік саудасының көлемі 3,5 миллиард доллар болыпты. Бірақ оның 70% Ресейге тиесілі. Ол құрлық жолы арқылы тасымалданатын түсінікті. Ал Әзербайжан, Иран, Түркменстан бізден теңіз арқылы негізінен бидай мен ұн сатып алады. У нас есть резервы по поставке масличных культур в объеме более 1 миллион тоннадан астам майлы дақылдар шығаруға қорымыз бар. Бұдан бөлек ет сүт өнімдерінің экспортын арттыру үшін Қазақстанның әлеуеті мол. Мемлекеттеріміздің өзара сауда саттығын күшейту үшін заманауи логистикалық инфрақұрылымды дамыту қажет. Сондықтан Каспий маңы азық-түлік хабын құруды ұсынамыз. Бұл шығынды барынша азайта отырып, өзара тауар айналымын арттыруға мүмкіндік береді.
Қазақстанда жаңа үлгідегі көтерме тарату орталықтарының құрылысы басталды. Соның қызметін жаңа айтылған Каспи маңы азық-түлік хабымен байланыстыруға болады. Ресей Украинаның бидайын бұғаттап, өз астығын экспорттауға тыйым салғалы әлем аштық алдында тұрған айтылып жүр. Сондықтан кей батыс елдерінің саясаткерлері азық-түлік қауіпсіздігі тұрғысынан тепе-теңдік орнату үшін Қазақстанның әлеуетін пайдалануды ұсынды дейді халықаралық сарапшы. Көп елдер қазір Қазақстанға қызығып отыр. Украинадағы жағдайды көріп отыр. Ресейдегі жағдайды көріп отыр. Сол Қазақстанды азық-түлік хабы сондай план бар хаб болуға. Мысалы, қазіргідей төтенше жағдай болған кезде Қазақстан резерв болып тұр. Инвестиция жасап, біздің жердегі бидай өсірудің объемын көбейтеді. Ол бірақ нақты әлі ешқандай шешім жоқ, сондай ұсыныстар бар. Қазақстан мұнайының 80% Еуропаға Ресей арқылы жеткізіледі. Ресей Украина шиеленісі басталғалы Каспий құбыры консорциумының жұмысы екі рет тоқтатылғаны белгілі. Сондықтан сарапшылар мұнайды да тасымалдау үшін жаңа жолдар іздей бастау керек деген пікірде. Сондай маршруттар тез арада соғылмайды. Өйткені Қазақстанның мысалы сол Түркияға дейін сондай маршрут созу үшін өте көп ақша керек. Ол жаққа Европаның да инвестициялары керек, шетелдің инвестициялары керек, өте көп қаражат керек. Ол мүмкін бе, бірақ қазір? Дәл қазір ол қиын, ондай нәрсені істеу. Бірақ болашақта ол істелінетін нәрсе. Бір бағыт – Қазақстан, Әзербайжан, Нахичеван, Түркия құбыр жолы. Бірақ ол үшін Әзербайжан мен Армения, Нахичеванда оқ атпаймыз деген келісімге келуі керек. Тағы бір бағыт бар. Егер Иран-Түркия қарым-қатынасы жақсы болатын болса, ендеше Қазақстан Иран-Түркия бағытында мұнай құбырын салуға болады, және осы құбыр арқылы Еуропа мемлекеттеріне мұнайды жеткізуге болады. Қазіргі кездің өзінде енді Қазақстан мен Иранның арасында жақсы қарым-қатынас бар, Қазақстан мен Түркияның арасында жақсы қарым-қатынас бар. Енді бұл жерде мәселе Иран мен Түркия келісе ала ма деген мәселе. Биыл Ақтаудан Баку, Тбилиси, Жайхан құбыры арқылы 1,5 миллион тонна мұнай экспорттау жоспарланып отыр. Ал мұнай-газ саласының сарапшысы Абзал Нарымбетов күзде Ақтау-Батуми жолымен тағы 1,5 миллион тонна шикізат тасымалданатынын хабарлады. Көбісі айтады, Баку, Тбилиси, Жайхан арқылы мұнай жөнелту 3 есе КТК-ға қарағанда қымбат дейді. 3-4 есе қымбат дейді. Ал енді Атырау-Самара арқылы жіберілген мұнайымыз біздің жылда 11 миллион тоннадай негізі жоспарлануда. Ол мұнай сорт Юралс арқылы сатылады. Ол 30% сіз арзан бағаға сатып атысыз. Ал Баку Тбилиси Жайхан тариф ретінде ол әлдеқайда арзан болып шығады. Ортадағы маржа қалады, пайда қалады. Қазақстан билігінің жаңа әріптестер баламалы жолдар іздей бастауына көп жылдан берген негізгі серіктесіміз қалай қарауы мүмкін деп сарапшылардан сұрадық. Біздің саясат ол оларға да тиімді деп ойлаймын. Өйткені біз мысалы Украинадағы жағдай бір нәтижесіне келеді ғой. Одан кейін батыс пен Украинамен тіл табысу керек болды. Оған бір площадка керек. Басқа тиімдік жақтар, біздің экономикамыз нақты стабильный болып тұрса, Ресейге де ол бір жағынан бір флангы тыныш болды. Өйткені біздің Ресей мен Қазақстанның шекарасы 7,5 км. Бізде қиын жағдайлар болып отырса, адамдар былайша айтқанда көшеге шығып сондай демонстрацияларға шығып жатса, ол Россияға қауіп тудырады. Қазақстанның қарапайым ғана нейтрал позициясы, бейтарап позициясы осының өзі Мәскеу үшін қазіргі таңда бір жеңіс болады сияқты. Себебі біздің қазіргі таңда жасап отырған іс-әрекетіміз, біз батыстың санкцияларын бұзбаймыз, бірақ біз батыстың санкцияларына қосылмаймыз. Осы сөздің өзі Қазақстанның нейтрал позициясы екенін көрсетеді. Дағдарыстың екінші аты мүмкіндік деп жатады. Расында осы дағдарыс Қазақстан үшін бәрімен тепе-тең серіктестік орнату үшін мүмкіндік тудырып отырғанға ұқсайды. Президенттің 2 ай ішінде жетел аралағаны да сол үшін шығар. Данияр Қайыртай, Жандос Қобдыбай, Мұхит Рамазанұлы, Апта.